Тенге бірнеше күннен бері тағы құнсыданып жатыр қор биржасындағы сауда нәтижесі бойынша доллар сәл қымбаттап қазір 425 тенгеге теңгеге жетті еуро керісінше арзандады 497 теңге ал рубль 5 теңге 60 тиын бірақ валюта айырбастау орындарындағы баға бұдан да жоғары төл ақшамызға қаржы нарығындағы тұрақсыздық ушыққан эпид ахуал мен мұнай бағасының қайта құлдырауы кері әсер етіп жатыр дейді сарапшылар ал қымбаттап жатқан долларға елімізде сұраныс азайған статистика бюросының мәліметі бойынша көрсеткіш өткен аймен салыстырғанда 11 ға пайызға төмен сарапшылар болса биыл валюта бағамы осы қалпында сақталады деп отыр жыл ортасына дейін бір доллар 420 жирма шамасында болуы керек онан соң әлемдік тауар шикізат нарығындағы оң өзгерістерден теңге нығаюы ықтимал Өткені екінші жарты жылдықта эпидемиологиялық ақуал жақсарып экономика қалпына келе бастайды деген болжам жасалып отыр